Ұлттық өнерді ұлықтады. Көкшетауда домбыраға арналған 11 метрлік монумент бой көтерді. Бұл еліміздегі домбыраға қойылған ескерткіштің ең үлкені. Композицияның авторы көкшетаулық белгілі мүсінші Манарбек Бұрмағанов. Автор ескерткішті Көкшетау қаласының 195 жылдығына тарту еткен. Ескерткіштің қаңқасы металдан жасалып, бетонмен қапталған. Ерекше сәулет туындысы Шахмет Құсайынов атындағы облыстық қазақ музыкалық драма театрының жанынан орын тепті. Көкшенің көгін ән мен күйге бөлеген Біржан Сал, Ақан Сері, Үкілі Бұрай, Балуан Шолақ сынды дарабоздар туған өлкеде қазақтың қара домбырасына арнап ескерткіш орнату ұлағатты іс дейді көпшілік. Домбыраның мағынасы жас жігіт, өзіміздің даланың батыр жігіт, домбыра тартып, күй тартып, өзіміздің облысымыздың ақындары атақты, солардың ән күйлерін бүкіл елге танытып ойнап отқан сәтінде. Бұл жігіт үлкен домбыраның шегі. Үлкен домбыра бұл батыр жігіттің әлемі, аспаны, нұры деп айтуға болады. Үстінде күні бар. Үстінде бір күті біздің Қазақстан, тәуелсіз Қазақстанның символы.